Жаңа туған баласын саудалаған әйел Алматы облысының Ұзынағаш елді мекенінде тұрады. Тергеушілердің сөзіне сенсек, безбүйрек ана сәбиін сатуды аяғы ауыр кезде жоспарлаған. Ел арасына жарнама таратып, шаранасына өгей шеше іздепті. Қолға түскен сәтте ол бар кінәсін мойындап, қылмысқа қаражаттан қысылғаннан кейін барғанын айтады. Жағдайым қиын болды. Берем деп ойлаған жоқпын баланы сол себептен. Негізі баланы сатқан жоқпын. Ол кісілер келді, екі адам. Содан мен нетпедім. Бердім баланы өз еркіммен. 42 жасар келіншек туған ұлын делдалдар арқылы Жамбыл облысы Мерке ауылындағы баласыз отбасыға сатқан. Олар жергілікті әкімдікке барып, баланы өз аттарына жаздырып үлгерген. Қазір нәресте Қарақастек ауылындағы балалар үйіне жіберілді. Құзырлы орган өкілдері кәмелеттік жасқа толмаған баланы саудалаған ұйымдасқан қылмыстық топ тиісті жазаға тартылады дейді. Қылмыстық кодексінің 133-ші бабының тармақтары бойынша қылмыстық іс қозғалып, қылмыстық жауапкершілікке 3 әйел тартылып отыр. Бұл яғни анасы, делдал болған танысы және сатып алушы. Заң бойынша бұл қылмыс үшін 7 жылдан 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру мерзімі көзделіп отыр. Бұл жыл басынан бері Алматы облысында әшкере болған 6-шы оқиға. Қылмыстық істің төрт түркіні ұқсас, яғни аналар мұндай әрекетке қаржыдан қысылған соң барған. Тағы бір айта кетерлігі, осы жолы жаңа туылған балаға немқұрайлы қарады деген айыппен перзентхана қызметкерлері де қылмысқа тартылмақ. Олар шарананың денсаулығын тексеру үшін 3 ай бойы іздемепті. Арай Берлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.